Таң жарық болсын, енді ғана қосылған көрермендерімізге. Қымбатты көрермен, байқап отырғаныңыздай, Айгерім екеуміздің ортамызға жаңа азамат келді. Бұл енді Таңшолпанның жаңа жүргізушісі емес, біздің қадірлі қонағымыз. Қазақстан математиктар, математика пәні мұғалімдер ассоциациясының вице-президенті, Альфа академиясының директоры, Назарбаев университетінің білімді басқару магистрі Бақтынұр Зиябеков біздің төрімізде. Қош келдіңіз. Саламатсыздар ма, ханымдар. Мен де өте қуаныштымын осында ұлттық арнада Таңшолпан бағдарламасында жүргізушінің орнында. Екі әдемі ханымдардың ортасында отырған. Ой, көңілімізді көтеріп тастадыңыз. Рахмет. Біздің көңілімізді көтерген сіздің жобаларыңыз. Кәдімгі қайырымдылық мотивациясындағы, қайырымдылық негізінде Бақтынұр бастаған еріктілер тобы Алматыда, енді жақында Құдай қаласа Астанада, ауылдарда, саябақтарда ағылшын тілін тегін үйрететін болады. Дұрыстап айтып беріңізші. Иә, біз 2017 жылы медиа аудан әкім қолдауымен Алматы қаласында медиа аудан әкім қолдауымен орталық саябақта тілдер саябағы деген жобаны бастадық. Негізгі мақсат тілдерді тегін оқыту. Өйткені мен өзім ағылшын тілім, бірінші мамандығым ағылшын тілі мамандығы болғаннан кейін, қазір жаһандану барысында ағылшын тілін тегін оқуға мүмкіндік барлығы бар. Біз сол мүмкіндікті қолданғымыз келді, еріктілер тобын жинауға тырыстық. Және бізге көп адамдар өз ниеттерін білдіріп, оқытамыз деді. Тегін оқытамыз деді. Қазіргі уақытта қанша оқушыларыңыз бар, қанша студент бар деп айтуға болады? Өткен жылы 1200 адамды оқыттық жазда, 3 айдың ішінде ешқандай жас ерекшелік болған жоқ. Осы жылы 3000-ға жуық адам тіркелді, және 150-ден астам қазір еріктіміз бар. Солардың барлығы екі саябақта оқытқысы келеді. Былтырдан тәжірибеге қарайтын болсақ, қандай нәтиже бар? Былтырғы тәжірибеге қарайтын болсақ, ең бірінші ол оқу материалы. Мысалға, бала, бізде енді 1200 адам ішінде, мен зерттеуші ретінде айтайын, 1200 адам 90% бізде кішкентай оқушылар, 18 жастан төменді балалар. Олардың барлығына біз осындай А4 парақ таратқанымыз материал ретінде. Сол кезде балалардың барлығы айтқан, біз жоғалтып қойып жатырмыз парақтар деді. Сосын кітап шығарды деді. Бізге Easy оқу деген кітап шығардық арнайы. 1000 данамен жасадық осы жолы. А1 деңгейіне және А2 деңгейіне тағы 1000 дана жасап жатырмыз. Easy оқу кітабы ол қызық кітап, EZ кітап жазылады, ол Dota ойынын білетін шығарсыз. Easy деген негізі аудармасы оңай, және оқу деген біз латынша жазғанбыз, оқу деп білдіреді. Қалаған адам таба алмайды, оны тек алу үшін сіздердің саябаққа барып, білім алуға тіркелу керек. Тіркеп, кәдімгі ресми түрде оқушыларды кезең-кезеңмен топтарға бөлесіздер ме? Әлде саябаққа келдіңіз, мені қалаған адам білімін ала бере ме? Біз тек қана А1. Хабарландыруы бір. Біз тек қана А1 және А2 деңгейін оқытамыз. Өйткені Б1, Б2 деңгейлеріне ұзағырақ уақыт қажет. Және біздің еріктілердің тәжірибесі төмендеп, біз қатты енді бастап жатқандықтан, ол еріктілерге үйрету керек болады. Ол үшін 3 ай уақыт өте аз болғандықтан, біз тек қана А1, А2 деңгейін. Және одан кейін Easy оқу кітабінде, мысалға QR-кодтар бар, және AR бар. AR деген білетін болсаңыздар, VR әшкейлер арқылы, немесе әртүрлі қолданылған технологиялар арқылы кітапты үлкейтуге болады, 3D ретінде көрсетуге болады. Сол арқылы адам кітапты қолдану арқылы, мысалға, қолданысты приложениялар және YouTube каналдарға өту арқылы өзі ноқтау бере алады. Бұл іске технологиялық тұрғысынан қараған екенсіздер. VR көзәйнектерді қолдана отырып оқытасыздар ма? Біз А2 деңгейіне, сонда біз қазір бір технологиялық енгізу жасағымыз келіп жатыр. А1 деңгейінде QR код арқылы адам енді А1 деңгейіндегілерге А2-ге тезірек өту үшін жақсы мотивация сияқты оның өзі. Енді қызығып жатқан адам көп. Дәл қазір енді бізде құлаққапта біздің шығармашылық топтың арасында да қызу талқыланып жатыр. Қайда, қалай барамыз, қай жерге барамыз, кіммен бірге білім аламыз? Қалай тіркелеміз? Соның барлығын көрерменге айта отырыңыз, біліп жүрсін. Алматы қаласының тұрғындары және Алматы қаласының қонақтары барлықтарыңызды осы Альфа академияның тілдер саябағы жобасында күтеміз.
тілдер саябақ жобасы Family Park және орталық саябақта болады. Тіркелу Альфа Академия Инстаграмына тауып, сол жерде биосында тіркелуге болады. Кәдімгі саябақта отырып, жай барахат ағылшын тілін тегін үйренуге мүмкіндік бар. Сіздер мен қателеспесем ауылдарға барайын деп жатырсыздар. Я тек қана ағылшын тілін ғана емес, әйгерім. Өзге 8 тілді. 8 тілді оқытып жатырмыз. Қазақ тіліне қазір 150-ден астам адам тіркелді. Орыс тіліне 100-ден астам адам тіркелді. Француз тілі, испан тілі, неміс тілі, қытай тілі, корей тілі, араб тілі бар. Соның барлығын біз осы 3 айдың ішінде оқытамыз деп ниеттеніп жатырмыз. Қандай тамаша. Енді біз сізге статистикалық мәліметтерге қатысты сұрақтарды қойып жатқан кезде барлық сандарды нық-нық айтып жатырсыз. Себебі мамандығыңыз математик. Көрермендерден келген сұрақтардың тағы біреуі ментальді арифметикаға байланысты. Жалпы сіздің математика пәнінің мұғалімі ретінде, математик ретінде ментальді арифметикаға көзқарасыңызды білгісі келіп жатыр екен. Математика пәнінің мұғалімдері арасында мен кішкене барлығын мен математик деп ойлайды. Негізгі мамандығым математик емес. Білімді басқару бойынша Назарбаев университеті. Бірақ математикаға өте жақын болғандықтан, математика пәнінің мұғалімдеріне жақын болғандықтан осындай қазір жұмыс жасап жатырмыз. Және ментальді арифметика бойынша біздің ең үздік тұлғамыз бар, Асқар Сыркұлы Жұмаділдаев деген кісі. Әрине. Ол кісінің YouTube-тан көп жерден барлығын оқып көре аласыздар. Ментальді арифметикаға деген көзқарасын барлығы біз, мен өзім сол кісімен қолдайсыз. Келісемін. Тамаша, бұл сұрақтың жауабы мінеке бір жағынан сілтеме де болды, өте жақсы. Қымбатты көрермен, ізденсеңіздер табасыздар. Расымен де өте қызық тақырып. Ал біз бүгін Қазақстан математика пәні мұғалімдер ассоциациясының вице-президенті, Альфа академиясының директоры, Назарбаев университетінің білімді басқару магистры Бақнұр Диябековпен сұхбаттастық. Рахмет. Сізге көп рахмет, бастамаларыңыз оң болсын. Рахмет. Ал біз танымды ақпаратпен эфирімізді әрі қарай жалғастырамыз. Танымды ақпарат болғанда, дәл осы кезде елімізде сенің жаңа қырың атты челлендж жалғасып жатқаны белгілі. Осы челленджді біздің Таңшолпан да қолдаған. Қараңыздар.